Өңір бойынша былтыр қылмысқа қатысы бар 101 азамат рақымшылыққа ілігіп жазадан босатылған. Алқабилердің қатысуымен қаралған істердің саны 80% артқан. Сот саласы жаңа техникалық құралдармен қамтамасыз етіліп, электрондық жүйеге көшу жұмыстары алға басып келеді. Бұл туралы бүгін өңірлік коммуникациялар қызметінде өткен брифингте облыстық соттың өкілдері мәлімдеді. Өткен жылы өңірде 50 мыңнан астам қылмыстық, азаматтық және әкімшілік іс қозғалған. Мамандардың айтуынша, сотталушылардың саны артқан. Сондықтан қылмыстық заңнаманы ізгілендіру негізінде қауіптілігі төмен. Қылмыс жасаған азаматтарға мүмкіндігінше жеңіл жаза берілмек. Из 13 лиц осужденных за сыбайлас жемқорлыққа қатысты істі болған 13 азаматқа айыппұл салынып, жазадан босатылды. Айыппұлдың жалпы көлемі 19 миллион 966 мың теңгені құрайды. Қазіргі таңда аталған азаматтар айыппұлды толық төледі. Соттың ашықтығы мен тиімділігін қамту үшін заманауи техникалық құралдарды пайдалану маңызды. Қазір өңірдегі барлық сот мәжілісі залдарына бейнежазба құрылғылары орнатылған. Бұдан өзге түзеу мекемелері мен тергеу изоляторындағы айыпталушыларды сотқа әкелмей-ақ онлайн режимде жауап алуға мүмкіндік беретін бейнеконференциялар іске қосылған. Былтыр осы жоба арқылы қылмыстық атқару жүйесінен келіп түскен 622 материал қаралған. Жүктемені төмендетуге септігін тигізетін тағы бір жаңашылдық арыздың электронды үлгіде қаралуы. Жаңалықтарымыздың бірі бұл қазіргі таңда сот саласындағы электронды сервис, бұл сот кабинеті болып есептеледі. Азаматтар мен іске қатысушы өкілдерге өте ыңғайлы. Сотқа берілген арыз шағымнан бастап, сол соттың шешімі шыққанға дейін әр азамат жаңа сотқа жүгінуші өзінің ісі бойынша барлық аяқталғанға дейін барлық сот актілерін біліп отырды. Брифинг барысында жазасын өтеп шыққан азаматтардың жұмысқа орналасуы жөнінде де сөз болды. Облыстық сот өкілдерінің айтуынша, егер мекемелер мен кәсіпорындар аталған азаматтарды бұрын істі болғаны үшін жұмысқа алудан бас тартса, оларға заң бойынша тиісті шаралар қолданылады. Еркебұлан Смадияров, Азамат Балахметов, Елдар Аюпов, Ақжайық телеарнасы.